Әлі ауданда айбасынан өмірлік қиын жағдайға қалған адамдарға арналған әлеуметтік бейімде орталығы жұмыс істейді мекеме алматы облыстық жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының бастамасымен ашылған мақсат кей азаматтардың өмірлік сынақта сынбауына қолдау жасау Бейімде орталығы жүз адамды қабылдауға қауқарлы өмірдің сан түрлі сынағына тап болған 18 жастан асқан азаматтар дәл осы мекеменің көмегіне қол соза алады мұнда оларға жеті бағыт бойынша қолдау көрсетеді медициналық психологиялықтан бастап мәдени экономикалық және әлеуметтік құқтық сияқтыларымен жалғасады сондай ақ еңбек терапиясы музыка жетекшісі әлеуметтік қызметкерлер заңгер мамандардың қызметтері ұсынылған қызмет алушы күнделікті мамандардың тікелей бақын бақылауында болады қазіргі кезде біздің соц документ құжаттарын дайындау жүріп жатыр екі адамның уже құжаттары дайын оларды осы он он бес күнде алып қалар деп ойлаймыз қалған жағы пенсияға шығатындары бар жеңілдік алатындар бар сол азаматтармен де жұмыс жүріп жатыр қазір бізде елу сегіз адам штат бар бұл мекемеде қиын жағдайға тап болған кез келген азамат орталықта бір жылға дейін тұрақтай алады дәл қазіргі уақытта бұл бейімдеу орталығында он алты адамға қызмет көрсетілуде екі балам бар ұлым жұмыста ал қызым тұрмыста баламен үйде отыр өзім завсклад болдым аспаз да болып көрдік былайша айтқанда түрлі жұмыстың барлығын жасап көрдім орталықта күнделікті төрт уақыт тегін ас ұйымдастырылған оқуға немесе ем алуға баратын жағдайда көлік қызметі де қарастырылған бір сөзбен айтқанда мұнда қызмет алушылар қоғамда толыққанды бейімделуі үшін қолайлы жағдайдың барлығы жасалған меруерт қыдырбайқызы жандос назарбаев бекжан кенжебай жетісу телеарнасы алматы облысынан